Мастерма. Саламатсыздар ма? Бүгін біз сіздермен жылу энергетикалық жүйелер және энергия үнемдеу пәні бойынша практикалық сабақтардың нұсқаулығымен, әдістемелік нұсқаулығымен танысамыз. Бізде сіздерге оқитын, сіздермен бірге болатын Акилбаева Мереке Жанатовна, энергетика жүйелер кафедрасының аға оқытушысы. Бізде курстың мақсаты отын энергетика кешенінде өнеркәсіп салаларында көлікте, агроөнеркәсіптік кешенде, коммуналды тұрмыстық секторда энергия пайдалану және дәстүрлі емес жаңартылатын энергия көздерін пайдалану бойынша білімді, іскерлікті және дағдыларды қалыптастыру. Курстың міндеттері қазіргі кезеңде болашақта энергия үнемдеудің жалпы мәселелерімен энергия үнемдеу және дәстүрлі емес энергия көздерін енгізу бойынша Қазақстан Республикасының мемлекеттік саясатымен танысу, шекті энергия үнемдеу әдісін меңгеру, энергетикалық ресурстар тиімді пайдалануға бағытталған өндірістік, техникалық және экономикалық шаралармен танысу, жылу технологиялық қондырғылар мен жүйелердің энергетикалық және энергетикалық теңгерімдерін құрастыру және талдау, энергия пайдалану мен энергия үнемдеудің тиімділігі мен ұтымды бағыттарын бағалау, дәстүрлі емес жаңартылған энергия көздерімен танысу. Біз бірден бірінші тақырыпқа көшетін болсақ, біз бірінші, екінші лекцияда талдаған тақырыпты аламыз. Бұл жерде шартты отын, бастапқы шартты отын туралы түсініп, сіздер бұл жерде, мен сіздерге бірінші тақырыпты түсіндірем, әр тақырыпты сіздерге түсіндіріп отырам. Әр тақырып бойынша формулалар береді, олардың біз олармен қалай жұмыс істеу керек екенін түсіндіремін. Және де әр практикалық сабаққа сіздерге бір мысалдан талдаймыз. Сол мысалға қарап, сіздер жаңағы өздеріңіз есепті шығарасыздар. Есепті шығарған кезде есептің әр қай жерден алу керек екенін мен сіздерге кітап әдебиет берем. Сол әдебиеттер тізімінде тұрған бір оқулықтан алып есепті шығарасыздар. Бірақ мына жерде біз өзіміз есептерді талдаймыз. Шартты бірінші тақырып, шартты отын, бастапқы шартты отын туралы түсініп, тұтынушыларды энергиямен қамтамасыз ету үшін қолданатын органикалық отынның әртүрлі түрлері, көлем немесе масса бірлігін жағу кезінде жылудың әртүрлі мөлшерін шығарады. Толық жану кезінде бөлінетін жылу мөлшері 1 кг қатты немесе сұйық отын немесе 1 шаршы метр газ тәрізді отын, отынның жаны жылуы немесе отынның жылу шығару қабілеті деп аталады. Әр түрлі отынның энергетикалық құндылығын және олардың жалпы есебін салыстыру үшін шартты отын ұғымы енгізіледі. Шартты отын бірлігі ретінде 7 килограмм, ол 29,33 мегаджоуль килограмм, килограммға тең төмен жану жылуы бар отын қабылданады. Отынның кез келген түрінің жылу шығару қабілетін біле отырып, оның шартты отындағы эквивалентін анықтауға болады. Шартты отындағы отынның мына формуламен анықтайсыздар. Бұл жерде шарт отындағы отынның И түрінің шығысы, отынның И түрінің табиғи бір
бірліктегі шығысы мен жылу шығару қабілеті, бұл жерде өлшем бірлігі килокалорий, килограмм. Шартты отын ұғымын пайдалану кезінде отын өндіруге, оны тұтынушыларға тасымалдауға, оны дайындауға немесе өндіруге жұмсалатын энергия шығындары ескерілмейді. Энергия тұтынуды талдау кезінде осы шығындарды ескеру басқа бірлікті бір тонна бастапқы шартты отынды енгізуге мүмкіндік береді. Пайдаланған қазандық пеш отынның бастапқы отынға қайта есептеу коэффициенттері бір тонна органикалық отын үшін мазут 1,107, газ отыны үшін 1,167, энергетикалық көмір ол 1,065 тонна шартты отынды құрайды. Есептің, енді есепке келетін болсақ, есептің шешу мысалы. Бұл жерде сіздерге шарт берілген, әр есепте осылайынан болады. Өнеркәсіптік кәсіпорын жыл бойы тұтынады. Табиғи газ 795, мазутқа бөлек көмірге. Кәсіпорынның бастапқы отынға қажеттілігін, анықтаңыз. Шешімі. Бұл жерде біз бірінші бастапқы шарт отындағы энергия шығын анықтау үшін отын шығындарының табиғи бірліктерден шартты отынға ауыстыру керек. Бұны біз мені бірінші формуламен, берілген бірінші формуламен анықтаймыз. Отының кез келген түрінің шартты отындағы эквивалент анықтауға берілген формуласымен анықтаймыз. Бұл жерге, одан кейін біз ол жерге мәндерін қоямыз. Табиғи газ, мазут және көмірге. Сонда бізде 82,3 шартты отын тоннаға бір шығады. Шартты отынды бастапқы шартты отынға қайта есептеу коэффициенттерін қолдана отырып, біз мынандай мәнді аламыз. Бастапқы шартты отынға қайта есептеу отынды өндіруге, жақсартуға және тасымалдауға жұмсалған энергия шығындарын ескере отырып жүргізіледі. Енді осы тақырып бойынша тапсырмалардың үлгі тізбесі бірінші әдебиеттен аламыз. Бірінші есептен 10-шы есепке дейін сіздерге шығару керек. Бұл есепті сіздер қолдан жазуға жазып, оның шығарылуын маған электронды түрде жібересіздер. Енді қазір әдебиеттер тізімін берсек, әдебиеттер тізімі жаңа бірінші деп тұрды. Данилов, энергоиспользование теплоэнергетики, теплотехнология, учебное пособие. Сол жердегі бірінші әдебиеттен алып, жаңағы бірден бастап 10-шы есепке дейін шығарасыздар. Егер де сұрақтарыңыз болса, әрқашанда дайынмын. Осымен біздің бірінші практикалық сабағымыздың аяқталды. Әдістемелік нұсқаулық сіздерде универ жүйесінде тіркелген. Және де егер де сіздер кітапты әдебиетті мен сіздерге әдебиетті беремін.